Елбасымыздың Ұлы даланың жеті қыры мақаласында атап өткілгендей, қазақ жерінен шыққан ұлы тұлғаларды кино арқылы насихаттап, олардың ұлы мұрасын болашақ ұрпаққа табыстау біздің басты парызымыз деп білеміз. Иә, әкежан. Осы мақсатта Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті рухани жаңғыру бағдарламасы аясында бірнеше тұшымды жобаларды жүзеге асыруда. Үлкен бір жоба бұл Әл-Фараби. Әл-Фарабиді айтатын болсақ, біріншіден біз өзіміздің тарихымызға үңілеміз, өзіміздің руханиятымызға үңілеміз. Жалпы айналып келген кезде осы Әл-Фараби арқылы елбасы айтқандай бүкіл қазақ халқын, түркі әлемін, жалпы мұсылман әлемін әлемге танытатын үлкен тұлға деп айтамын. Түркі әріптестерімізбен бірге оның ішінде Медар атты үлкен орталық, мәдени орталық, оның жетекшісі белгілі ғалым Фарабиді зерттеуші, Түркия Республикасының президентінің бас кеңесшісі профессор Бекер Қарылға, ол біздің құрметті профессорымыз. Сол кісімен бірігіп бірнеше жылдар бойы біз соңғы уақытта үлкен жобаны қолға алып іске асырып жатырмыз. Соның нәтижесі ретінде Әл-Фараби өркениет философиясы атты ойшыл атты фильмді сіздердің назарларыңызға ұсынбақпыз. Наш университет КАЗНУ имени Әл-Фараби добивается очень больших успехов. Мы, как ваши турецкие братья, всему миру рассказываем и гордимся тем, что ваш университет находится в топ-250 в мире. Имя Фараби важен для всего мира. Это второй учитель в мире. И ваш университет носит название имени Әл-Фараби такого великого человека, поэтому вам спасибо еще раз большое, что благодаря вам, благодаря вашему университету Фараби и его имя знает весь мир. Мою личную благодарность хочу выразить нашему ректору и профессору Бекир Калыга в том, что снимали такой прекрасный документальный фильм о Фараби. И мы будем, благодаря этому фильму, будем показывать всему миру, кто такой Фараби, его значение, его трактат, его произведение. Әл-Фараби өркениет ойшылы. Әбу Насыр Әл-Фарабидің туғанына 1150 жылдығына арналады. Мыңдаған жыл бұрын Орта Азия даласынан шығып, Месопотамия шөлдерін асып, Бағдатқа келген Фараби ежелгі ойы мен монотизмнің таза мұрасына негізделген исламның іргелі құндылықтарын салыстыру арқылы жаңа ой-пікір жүйесін дамытты. Дүние түкпір-түкпірден ғалымдар келіп, Әл-Фарабиді біледі, бірақ оның Қазақстаннан екендігін біле бермейді. Қазақ жерінен екендігін біле бермейді. Фильмде Сайхун және Жайхун, Әмудәрей мен Сырдарияның жағасында болғандығы шегелеп тұрып айтылады. Көптен ғалымдар шыққандығы шегелеп тұрып айтылады. Осыдан бірнеше жыл бұрын біздің тұңғыш президентіміз елбасы бастап, мен де болдым Сирияға барып, Дамаскіде, Димашқа. Бабасы Сағырды Әл-Фараби бабамыздың басында барып зиярат еттік. Сонда деген құлпытасы жазып қойған Әбу Насыр Әл-Фараби, бұл кісі Фараб шаһарында туылған, Дамаскіде қайтыс болған деп жазып отыр. Мен сұрадым, не деп жазып қойыпты? Осылай таң қалып қалдым. Ойым, қазақ елі цивилизация елі, өркениет елі, құтты болсын. Өзіміздің еліміздің анау сиқым жерінен шыққан бір керемет тұлғаның әлемді бір бағындырған рухани ерлігін көрдік. Фильм өте тамаша құрылған, тамаша баяндайды. Бұл фильмді анау жоғары оқу орындарының бәріне ұсынуға болатын сияқты. Арасында, мынау лекциялардың арасында көрсетіп қойып отырса, біздің жас ұрпақ өнеге алады, үйренеді, руханияттың бір қайнар көздеріне бойлайды. Можно это считать одним из первых мероприятий в преддверии празднования юбилея Әл-Фараби, 1150-летия, одно из мероприятий. Также хотелось бы отметить, что это уже в новом формате представлены результаты изучения наследия Фараби. Бұл фильмде өзінің көрермендерімізге, бүкіл халқымызға осы біздің ұлттық арна арқылы жол тартады, көрерменге ұсынады деп сенемін. Және оның хронометражына қарап отырсам, өзі документалды деректі фильмдердің хронометражы 26 минут, әр сериясы циклды 3 күнде көрсетуге болады екен.
Сондықтан табыс тілеймін. Әрине, біздің екінші ғұлама ұстазымыз Әл-Фараби жөніндегі мақтанышпен келіп, түсіріп, бізге көрсетіп, енді оны өзіміздің еліміздегі бүкіл көрермендерге ұсынып жатқан түркиялық ағайындарға тек еңбектеріңізге табыс тілеймін. Жақсылықта, қуанышта кездесе берейік. Біздің Әл-Фараби атамыздың есімі, бүкіл істеген шығармашылық еңбектері насихатталып, бүкіл өзіміздің көрермендерімізге, халқымызға жете берсін деп тілеймін. Фильм ұнады. Этот фильм показывает очень многие страницы истории, культуры, показывает вклад Әл-Фараби в науку, вклад Ибн Сины в науку, вклад Ибн Сины в развитие человечества. Ибн Сина, я имею в виду Бируни, значит, Аль-Кинди, Ибн Ружда, всех ученых мусульманского возрождения, их вклад вот в культуру общечеловеческую. Дипломный, курсовой мы писали, для нас это очень близко, были спецкурсы, они очень детально изучали, и у меня всегда был вопрос, а почему в Казахстане этого нет? И поэтому сегодня такой насыщенный материал, который дает поле деятельности для учителей, для детей, даже спецкурсы, можно вот приходить, смотреть, потому что у вас такие возможности есть, это настолько познавательно, настолько изучаемо, она будет иметь своих последователей. Әл-Фарабидің ұрпағымыз, Әл-Фарабидің жолымен жүреміз дегенде күнделікті осылай жас ұрпақтарға айта беретін болсақ, бұл патриоттыққа үлкен тәрбие береді деп ойлаймын. Мен оқыған кезде Киров атында еді. Кейін осы Әл-Фараби атып берілген кезде қатты қуандым. Наследие Абу Наср Әл-Фараби объединило тюркский мир, объединило исламскую цивилизацию и объединило западную цивилизацию. Когда мы говорим о преемственности и значении вообще наследия Абу Наср Әл-Фараби для мировой науки. И мы прекрасно помним, что вообще Ньютон и другие знаменитые ученые западноевропейской науки, которые обеспечили прорыв технологии западной, они вообще в истоках и в основаниях видели вообще значимость именно исламской науки. Абу Наср Әл-Фараби, это Абу Али ибн Сина, о котором сегодня говорили, и целая, да, плеяда великих исламских ученых, которые обеспечили нам то, что мы сегодня говорим, это действительно прорыв 21-го столетия. Енді біріншіден осы фильм құтты болсын. Ол ұлы ұстазымыздың тарихи отанына оралуының бірінші қадамы. Все говорят о том, что эту картину нужно показывать, нужно, чтобы Әл-Фараби узнали среднестатистические жители, граждане нашей страны. Я думаю, что когда идеи Әл-Фараби овладеют массами, то я думаю, что мы захотим жить и добродетельно, и в добродетельном городе, и любить красивых и добродетельных женщин. Но я думаю, это первые такие жемчужины, которые потом россыпью пойдут по всему Казахстану, если мы начнем строить вот это пусть локальное добродетельное город среди наших казахстанской молодежи, они потом понесут вот эти россыпи доброты, человечности, стремления к знаниям, вот, реализации справедливости, то есть всех тех идей, о которых Әл-Фараби пишет в своем трактате «Взгляды жителей добродетельного города», тем самым вот, весь профессорско-преподавательский состав университета посеет те крупицы добра, счастья. Это только один из проектов, посвященный популяризации наследие Әл-Фараби, еще имя носит наш университет. Та концепция, на которой сегодня строится университет нового поколения, университет 4.0, в свою очередь основана на платформе Әл-Фараби University Smart City, основой этой новой модели как раз являются идеи Әл-Фараби, и в частности его идея о добродетельном обществе. Директ фильм. Қарап отырмыз. Бірақ осы біз Әл-Фарабиді қанша оқып жатырмыз ғой шамамыз келгенше. Бірақ осы бүгін біз басқаны қойғанда біздің осы Қазақтың ұлттық университетінің ғалымдары, Қазақтың ұлттық университетінің зиялы қауым көп нәрсе білді деп ойлаймын мен. Көп нәрсе тапты.
Әрине, біз енді кино режиссер емес, біз болмаса киноның саласындағы адам емес, біз бірақ мына фильмді көріп отырып, деректі фильмді көріп отырып, Әл-Фарабидің қаншалықты әлемдік деңгейдегі ілімге, білімге қосқан үлесін, Әл-Фарабидің осы қазақ даласынан, сайын даладан шығып, ұлы тұлғаға қалай айланды деген нәрсенің бәрін бүгін танып көріп отырмыз.